Ассалаумағалейкум, құрметті жамағат. Құрбан айтта оқылатын тәкбир тәшриқ жайында сұрақтар келіп жатыр. Соған жауап ретінде айта өтейік. Сахаба Джабир ибн Абдулладан жеткен хадисте былай делінген: Алла елшісі, Алланың оған игілігі мен сәлемі болсын, Арапа күні таң намазын оқып болғаннан кейін сахабаларға тәкбир тәшриқ айтуды үйретті. Яғни тәкбир тәшриқ Зүлхиджа айының 9-шы күнінен, яғни 19-шы шілде таң намазынан кейін, әрбір парыз намазынан кейін оқылып, 23-шы шілде асыр намазына дейін жалғасады. Тәкбир тәшриқ былай оқылады: Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха илляллаху валлаху акбар, Аллаху акбар, валиллахил хамд.